Резина, резина! Пистолет! Баршаңызға сәлем. Сіздермен экранизацияның түр-түрін айтатын Казвойс арнасы. Бүгін бізде One Piece деп аталатын анименің экранизациясы, әрі live action адаптациясының пилоттық сериясы. Егер осы видео көп лайк жинайтын болса, әдеттегідей видео жалғасын табатын болады. Ал олай болса, тиісті лайктарыңды басып, ыңғайлы орынға жайғаса беріңдер, өйткені Казвойс сайрайды. Filmнің басы Gold Roger дейтін пираттардың бас патшасы ұсталып, өлім жазасына кесілмек болып жатқан сценасымен басталады. Вице-адмирал оған соңғы сөзін айтқызады. Төменде тұрған халық оның соңғы сөзі ретінде жиған, терген, ұрланған қазынаны қай жаққа тығып қойғанын естігісі келеді. Сонда Roger: "Теңізге шығып өздеріңіз деңдер. Мен ештеңе айтпаймын. Айтпесе Казвойстың сериясы бір сериямен ғана шектеліп қалады" деп мені уайымдағандай жұмбақтап, қазынаның нақты сақталатын жерін айтпай қояды. Содан Roger тиісті жазасын алып, алаңда өлтіріледі. Оның айтылған сөздері осы сәттен бастап жаңа дәуір, яғни пираттар дәуірін бастап жібереді. Ал бүкіл халық сол қазынаға таласып, оны іздеу дейтін оқиғалармен фильмнің мағынасы неге негізделгенін бізге көрсететін болады. Сонымен қатар фильмнің ең негізгі МакГавені ол One Piece қазынасы екені анықталады. Көз алдарыңда One Piece әлемі. Бұл әлемнің бізден айырмашылығы картасында. Мысалы, біздікі 4 мұхит, 6 материк болса, бұлардікі су-су-су арал, су-су-су арал және ұзын бір материкті байқаймыз. Мұхиты 4 бөліктен тұрады: оңтүстік, солтүстік, шығыс және батыс. Әлем Red Line және Grand Line дейтін екі белдеуді қамтиды. Red Line ұзын бір материк болса, Grand Line өзінің қатты ағысымен және неше түрлі су айдағарлары мекендейтінімен ерекшеленеді. Ізделінді One Piece-тің сақталып жатқан жері де осы аймақта деп тұжырымдалады. Gold Roger-дің өлімінен соң 22 жыл өтеді. Байқап отқанымыздай, қоғам екіге бөлінген. Біреулері One Piece-ді іздеуші пираттар болса, екіншілері соларды жазалайтын вице-адмирал Monkey D. Garp басқаруымен құралған теңіз қарауылдары арасындағы қарсылықтар кезеңі орын алуда. Мұхиттың шығыс бөлігіне үңілетін болса, бір кішкентай қайықта сабан қалпақты Monkey D. Luffy есімді бас кейіпкер жүзіп келе жатады. Оның мақсаты капитан Джек Қараторғай сияқты бір кемені басқарып, Роджердің джекпотын табу болатын. Бірақ мініп алған астауына қарасақ, Луффиға әлі біраз өсу керек сияқты. Сөйтіп жоспарын айтып, бізге мақтанып отырғаны сол еді: бірінші күн өтпестен бір жұтым қайығын су жұтып алады. Луффи бөшкелердің біріне тығылып аман қалады. Ол бөшке жүзіп барып, пираттардың шайқасы өтіп жатқан аймаққа тап болады. Бұл шайқаста Альвида есімді капитан жеңісті қолдан бермей, қарсыластарын тізе бүктіріп, бәрін тұтқынға алып, солардың біреуінен қарақшыларды жазалайтын не қарауыл емес, не қарақшы емес, Руно Зорроның қайда екенін сұрайды. Артынша жауапқа қанағаттанбаған Альвида шоқпарымен байқұстың басын қарбызға айналдырады. Едендегі ғанды сүртіп алуға Коби есімді кейіпкер жүгіріп келіп, Альвидаға бағынышты екенін көрсетіп сүмірейеді. Сол уақытта жүзіп келген бөшкені пираттар өз кемелеріне жүктеп жатады. Оның ішінде кім бар еді? Луффи. Содан Луффи бөшкеден босап, Кобимен танысып алады. Коби пираттарды жамандап, Альвиданың жауыз екенін айтады. Өйткені Кобидің ішіп, жеп, демалғанына дейін сол шешеді екен. Артынша Коби бүйткен өмірім құрсын деген мұңын айтады. Луффи оны ешкімге бағынбай еркін өмір сүруге шақырады. Әр қарай 10 жыл бұрынғы Луффидің Шигол кезіне ораламыз. Бұл кезде жетім қалған Луффи Шанкс есімді пираттың ержүректілігіне таңырқап, соған еліктеп артынан қалмай жүреді. Бірақ баланың қауіпсіздігін ойлаған ол Луффиді барынша өзінен алшақтатады. Сонда Луффи сол көзінің астыңғы жағын пышақпен тіліп, "Мені пираттыққа командаңа аласың ба?" деп Шанксқа резюмесін дайындайды. Біле білсек, Шанкстың сол көзінде де үш түлік тыртық бар. Соны Луффи дұрыс түсінбегендіктен қағынғаны да осыдан деп түсінеміз. Ал мен мангасындағы фотосына қарап, мына тыртық осыдан екен ғой деп түсінемін. Содан тәуелсіз Луффи қашу әрекетін орындап, тілшіге кеңірдегіне жетіп қорылдап жатқан Альвиданы оятып алмай, екеуі саусақтың ұшымен кеменің палубасына көтеріледі. Алайда Луффи солтүстік қай жағында деп сұрай бергенде, Альвида оянып шатақ шығарады. Осы сәтте Луффи Коби мен Альвиданы шағыстырып, ол айтпаған көркем сөздерді құлағына жақтырады. Оны естіп алып, Альвида "Дану, Гүлбану" деп Кобиді ұрмақшы болады. Ал Луффи алғаш рет өз мүмкіндігін көрсетіп, созылғыштық қасиетімен мақтанып, Альвида мен планктондарды қоректендіреді. Артынша мына болған оқиғалардан соң Коби бұл кемеде қалушы ма еді? Сөйтіп Коби Луффидің артынан еріп, Альвиданың үстемдігінен босап шығады. Мына жақта Сиксис аралында әлгі Альвиданың іздеп жүрген шашы жасыл, құлағынан үш сырға, белінен үш катана салбыраған Руно Зороны көрсете бастайды. Оған қонақ болып жеті мырза дейтін айдарлы кейіпкер келіп, Зороға өз кланын жарнамалап тұрады. Сонда Зоро пропуститті басып жіберіп, онымен семсерін сермесіп сайыса кетеді. Зоро бір катанасын демалысқа жіберіп, екеуімен ғана сайысып, өнерімен мақтанып, жақсы нәтиже көрсетеді. Ақырында Зоро керемет боп тұрған мистер жетіні 0.5 етіп жеңіске жетеді. Келесі күні Коби мен Луффи ашық теңізде қайықта жүзіп келеді. Осы кезде Коби Луффидің сағыз жұтқан мүмкіндігіне таңғалып, "Нақ мындай боп қағасың, туыстарыңның ішінде Рид Ричардс дейтін көкең болған жоқ па еді?" дейтіндей сұрақтарын қояды.
қояды. Сөйтсе, Луфи жас кезінде Шанкстың миын жеп, көзімде тыртық бар, енді батырмын, командаңа мені қосшы, дейтін тақпағын айтудан жалықпаған екен. Шанкс жігітті жігіт етер қасиет оның тек тыртығы емес, барды әліппең доғы берсеш, деп Луфиді әр ойнатып жібереді. Луфи ренжіп жүріп, Қобдишаның ішінен Джеймсті тауып алып, оның дәмін де татып үлгереді. Біраз уақыттан соң барға Тодзоку бастаған бандит пираттар келіп, Шанкстан виски сұрайды. Шанкс вискидің бітіп қалғанын білдіреді. Оған риза болмаған Тодзоку ыдыстарды сындыра бастайды. Шанкс сабыр дейтін швабрасын қолына алып, еденді өзі ақ сүртіп тастайды. Бұл көріністі көрген Луфи намыстанып, Шанксты чорт көріп, одан көңілі қала бастайды. Сөйтіп айтарын айтып алып, Луфи кетіп бара жатқанда, Шанкс оның қолынан ұстау арқылы Қобдишадағы шайтан жемісін кім жегенін біліп алады. Осы сәттен бастап Луфи шайтанның жемісін жеу арқылы рогаткаға айналып кеткені де анықталады. Содан қайықта отырып, Коби өзінің су қарауылы болғысы келетінін айтады. Сонда Луфи Кобидің арманының орындалуына көмек қолын беретінін айтады. Оған қоса өзі Гранд Лайнның картасын қолға түсіру ойымен Кобидің түрін қайтыс болдырады. Сол уақытта тура Луфи сияқты карьерасы әлі басталмаған Нами есімді қызыл шашты кейіпкер де өз астауында жатады. Сөйтіп қасынан үлкенді өгемені байқап, бос Қобдишаны әлдегендей қылып, екі ақмақты алдау арқылы олардың үлкенірек кемесін иеленіп алады. Енді Намидің шені бір сатыға көтерілді. Құттықтаймыз. Сөйтіп Луфидің де, Намидің де көздегені теңіз қарауылының 153-ші бригадасы орналасқан Шелстаун аралы екені анықталады. Шелстаунға жеткенде Луфи мен Кобби көптеген пираттардың іздеуде екенін байқайды. Арасынан Багги дейтін пиратты түртіп қоямыз. Кейіпкерлер картаны алу үшін базаға ену керек болады. Бірақ қарны ашып кетті ғой енді, не істейді? Екеуі жақын жердегі шайханаға барып, тәрелкелерді жалауға кіріседі. Сол мезетте кафеден Зорода табылып, өз олжасын арқалап, ішімдіктеріне тапсырыс бере бастайды. Нами бас айналдыратын аңқауды тауып, сол аңқаудың басын айналдыра бастайды. Зороның қасына кішкентай қыз келіп, өзінің әзірлеген асынан ауыз тиюін ұсынады. Алайда қыз әр қарай бергенде, пидары көбеймеген хелмеппо дейтін көтекке соғысып, асын соған таптатады. Қызға тұрып берем деген Зоро одан кешірім сұратқызуға көшеді. Ал хелмеппо пидарын азайтуын доғарар емес. Сөздің ақыры сайысқа ұласып, арада Зоро мен қарауылдар арасында көпке бір дейтін шакал шайқас басталады. Зоро қылышын шығармастан бәрін бүктей бастайды. Нами да осы сәтті пайдаланып, бір сарбазды шешіндіріп, оның формасын үстіне киіп алады. Коби жер сілкінісін елестетіп, столды пана етеді. Луфи Зороның резюмесін оқып, мынауың жақсы жігіт екен деп, оны командасына қосуды көздеуде. Ақырында Зоро танауы таңқиған хелмеппоны сұраққа алып, әкесі база командирі капитан Морган екенін біліп алады. Кейіннен Зоро Морганмен кездесіп, өз ақысын күтіп тұрады. Бірақ оның келісімі өзгеріп, ақысын қайтаруы былай тұрсын, Зороның қарауылдарға дөрекілік көрсеткені үшін бір аптаға созғыш деп аталатын азаптау құралына байланатынын ескертеді. Артынша егер қатарға қосылып форма киіп қарауылға айналсаң, онда жаза іске аспайды, дейтіндей өз шартын қояды. Зоро оны тыңдамай, аталмыш жазаға шыдап беретінін айтады. Түнге қарай қайықта Луфи мен Коби әлгі Зороның талантына таңғалып, үшінші қылыш оған не үшін керек екен, дейтіндей сұрақпен бастарын қатырады. Ал Коби қарауылдар қызды жамандықтан қорғаудың орнына, жамандықты шақырған көтекпен бірге күш жұмылдырып, қызға жақсылық ойлаған адамға қарсы шыққан несі, дейтін орынды сұрағымен басын қатырып жатады. Демек, бұл дегенің пираттар арасында жақсы жаман дейтін қарсылықтар болса, онда қарауылдар арасында да сондай түсінбестіктер болады деген әңгіме. Коби бұның бәріне қапа болып, теңіз әскері болуға талпынысы төмендей бастайды. Ал Луфи уайымдама, сен жақсыға жақ әскер боласың деп оны жуатады. Ертесіне Зоро жазасын өтеп тұрғанда, қасына тәлпіштенген хелмеппо келіп, көті қышып Зороға тиісіп кетеді. Мына жақта теңіз әскерінің саптық қадамына ақырын-ақырын қосылып кеткен Намиді байқаймыз. Луфи картаны қолға түсіру мақсатымен кәрі жүйесіне өтіп, Зоро байлаулы тұрған алаңға тап болады. Зороның мықтылығына тәнті болған Луфи оны 0 адамнан тұратын командасына тартқысы келетінін айтады. Сонда Зоро мырс күліп, енді сен кеп мазган тоңқайтпашы дейтіндей жауабын береді. Бұның жұмысы пираттарға қосылу емес, оларды өлтіру болғандықтан Луфидің ұсынысы келіспей қояды. Луфи бопты дейтті оны босатып кетіп қалады. Мына жақта Нами картаны іздеп әлек болып жүреді. Сонда бір сарбаз оны көріп қояды. Нами капитан Морган Гранд Лайн картасын сұрап жатыр дегендей қырық өтірігін соғады. Сөйтсе Гранд Лайнмен байланысты карталар соның кабинетінде сақталатыны белгілі болып, Намидің өтірігі шығады. Ол аздай дәл осы кезде әлгі барда ұйықтап қалған сарбаз Намиді танып қоятыны бар емес пе? Соңында Нами екеуін ұйықтатып тынады. Осы кезде үстіден Луфи де түсіп, екеуі бір картаға таласып қалады. Хелмеппо шешесі туған қалпына оралып, Зоро оның катанасымен билеп тұрғанда, қарудың иесі Зоро бөлмеге кіріп келіп, оған қошеметін ұрады да, барбір шоптық өнерімен жаңа шаш үлгісін жасап береді. Луфи мен Нами картаны іздеу барысында капитан Морганның алдынан бірақ шығады. Нами Луфиді ұстап алғандай түр жасап, 77-ші бригададан осы жерге ауысып келгендей 88 өтірігін айтып, Зорға дегенде Морганның балтасынан құтылады. Сол сәтте Нами қарап тұрмай, кабинеттің кілтін қолына сырғытып алған екен. Оған риза болған Луфи менің командама кір әуенін жырлап, Намидің да бас шайқауын қабыл алады. Біраздан соң екеуі кабинетке еніп, бүкіл интерьерді шұқылап жатып, байқау
да карта сақталатын сейфті тауып алады. Мына жақта капитан Морган екеуінің ұры екенін түсініп, барлығына дабыл қақтырады. Сол уақытта Нами сейфті ашу әдісіне кірісіп жатады. Уақыт өте келе Морган да кабинетіне жетіп келіп, есікті бұза бастайды. Кейіпкерлер сейфті ашып үлгермегендіктен, Луфи өз әдісін қолданып, сейфті тұтастай ажырату арқылы екеуі таза ауаға ытқып шығады. Бір кезде дабылды естіген күзеттер аулаға жетіп келіп, күш жұмылдыру арқылы кейіпкерлерді ұстауға кіріседі. Арада шайқас көріністері бастау алады. Шайқастың сәнін еселеу үшін үш катана ұстаған Зоро бұларға көмек қолын беріп, жабылған жауларды жан-жаққа жайпайды. Бәрін ұйықтатқан соң Морган да қадамдарын басып, аулаға шығып талтая қалады. Барлығы керемет тұрыстарын көрсетіп, шайқасқа дайын екенін көрсетеді. Әрі қарай Морган балтасын, Зоро катанасын, ал Луфи сағыз қолын ала жүгіреді. Арасында Морганның осал еместігі де байқалады. Ал арғы фонда Нами қатардағы әскерлерді бүктеумен болады. Зоро әрт сорамалын тағып алып, екі қолына екі катанасын ұстап, үшіншісін аузына қысып, сүйікті позасына тұра қалып, Морганға шабуылдай бастайды. Ақырында Морган Зороның тұзағына ілініп, Луфиға груша болудан кетер емес. Луфи аяғын созып жіберіп, сол жақтан сылқ еткізіп Морганды ұйықтатады. Кейіннен команда сейфті арқалап, Намидің кемесіне отырып, круиздеріне аттанбақшы болады. Бірақ бұларға тапанша тақап, Хелмеппо да осы жерден табылады. Хелмеппо бұлсылдап әңгіме айтып тұрғанда, көп көз амастан Кобби оның сол жағынан пәріп жіберіп, достарын құтқарып қалады. Бәрі біткен соң Кобби осы жерде қалып, армандағы теңіз әскері болатынын қалайды. Сонда Луфи екеуміз екі жақты қаласақ та, дос боп қаламыз, деп кемеге жайғасып жүзіп кетеді. Сол уақытта вице-адмиралдың құлағына үш пират Шелстаунға еніп, Гранд Лайн картасын қолға түсіргені жайлы ақпарат тарайды. Оған қоса пираттардың бірі сабан қалпақ басты екенін түсініп, кеменің курсын Шелстаунға қарай бұрады. Мына жақта Баги есімді әкесі Джокер шешесі Пеннивайз болып келген гибрид пират Гранд Лайн картасының ұрланғанын біліп алады. Оны қалай біліп алды десеңдер, бағана барда отырғанда шашы ұзын біреуді байқаған едім біз. Сол барлық өсекті жиып әкеп, Багиға жеткізіп отыратын көрінеді. Әрі қарай бірінші маусым қандай оқиғалармен өршитінін көп ұзамай алдағы видеоларда айтатын боламын. Жіберіп алмаңдар.